Баланың бақытты мекені отбасы. Осындай тақырыппен достық үйінде дөңгелек үстел өтті. Іс-шараға ұлттық бала асырап алу агенттігі ұйытқы болды. Мақсат елде кәсіби қабылдаушы отбасы институтын енгізу туралы ақпарат беріп пікір алысу. Қазіргі таңда бұл бағыттағы заң жобасы мәжілістің жұмыс тобында қарастырылуда. Дөңгелек үстел басына түрлі мемлекеттік мекемелердің өкілдері жиналды. Оның ішінде білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қамсыздандыру және бала асырап алу ісіне жауапты мамандар бар. Егемендік алғаннан бері отбасылық институтқа мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетуде. Соның бірі президент жанындағы тиімді жұмыс атқарып келе жатқан әйелдер және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия. Сонымен қатар барша 20 өңірде де осындай комиссиялар облыстық деңгейінде жұмыс атқаруда. Сонымен қатар мемлекетке тірек болып келе жатырған қоғамдық ұйымдар да бар. Соңғы 8 жылда Қазақстандық отбасылар 966 баланы асырап алған. Олардың 253-і түрлі дертке шалдыққан. Тиісінше атаулы материалдық көмекке, денсаулығын қалпына келтіру және оңалту бойынша қолдауға ие. Кешенді жұмысқа қарамастан әлі күнге 4200-дей балған интернаттық мекемелерде тәрбиеленуде. Олар негізінен жасөспірімдер, бір-бірінен ажыратуға болмайтын ағайындылар және ауруға ұшыраған балалар. Өкінішке орай, қазір біздің ол балалар отбасына көп кете қоймайды, иә. Өйткені қазір өздеріңіз де білесіздер, біз қабылдаушы ата-аналар мектебін өткізіп жатырмыз. Сол жерге үміткерлер келгенде көбінесе кішкентай жаңа туған балаларды алғылары келеді. Осы шешімді шешетін кәсіби қабылдаушы отбасы деп келдік. Негізі тәжірибе бар, иә, бұл мысалы ақш жақтарда фостерная семья дейді, енгізілген ол жақта. Қырғызстанда осы кәсіби қабылдаушы отбасы енгізіліп жұмыс жасап жатыр. Сондықтан осы проблемаларды шешетін бір шешім ол Қазақстанда кәсіби қабылдаушы отбасын енгізу. Оралда қазір 7000 тастанды балаларды бағып қағатын бірнеше мекеме жұмыс істейді. Олар Мейірім балалар үйі, облыстық балалар ауылы және көшім арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы. Қазір шаһар бойынша 375 бала қамқорлыққа алынған. Білім беру бөлімінің мәліметінше биыл қалада 4 баланы асырап алған. Есть республиканская база данных. Бала асырап алғысы келетін ата-аналар тізімі енген республикалық мәліметтер базасы бар. Әрине, үміткер атанбас бұрын отбасыға белгілі бір құжаттар жинау міндеттеледі. Содан кейін құжаттар бала асырап алу органдарына жіберіледі. Содан кейін ғана үміткер электронды порталға кезекке тұрып, кандидат ретінде тіркеледі. Олардың баланы асырап алуға, қамқорлыққа алуға және патронатты тәрбиеге алуға құқығы бар. Дөңгелек үстелге қатысушылар кәсіби қабылдаушы отбасылар институтын құрудың мән маңызына тоқталды, қолдау тетіктерін талқылады. Оның ішінде отбасыларға төленетін ақы, ата-аналық міндет пен пайда болуы мүмкін мәселелер кеңінен сөз болды. Равандели Рүстем Ишжанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.